бұрын трендте не тұратын еді? Ресейлік жаңағыдай детектив, военный сериалдар тұратын еді. Қазір оның бірі де жоқ. Оның орнында я мүмкін анайы, мүмкін көпшілікке ұнамайды. Бір нәрсе айтайын ба? Бірақ трендті білмейді. 17-18 жылдары кешім сөйлеймін Нұрмахан. Жаңағы Байғайыз бен Жездуха туралы ренжімейдер арасында көріп тұрамын, қазір балдан күліп қалар. Кавказды араладым. Татарстан, Башқұртстан бізге туысқан елдер бар ғой. Сол жерде біздің сериалдар, біздің кинолар өте танымал. Өте тілін түсініп отырады. Бұл да бір мәдени, енді экспансия деп айту артықтау келер. Жоқ, экспансия деп атын өзін атын атай береді. Қырғызстанда өте жақсы танымал. Өзбекстанда біз 2 рет барып ойнап қайттық. Сұраныс бар да. Бұл да болса бір кішігірім біздің неміз осы трендтен қалмау керек. Мен керінше Байғазды неден көріп жүрмін? YouTube-тан. Сосын кейін жаңа Жайдарманнан көрдім. Сол кезде мен маған ана жер қалып қойған ғой, андай образдар болып жаңа. YouTube-тағы образдар ғой, мен таң қалдым, ана жақта басқаша ойнап отыр жаңа. Өзінің талаптары бар, ережелері бар. Олар былтыр осы жыл сайын келеді, жыл сайын ойнады, бірақ бірдеңе жетіспейтін еді. Былтыр мына Жайдарман капта андай мінезбен келді. Наглость дейді ғой. Қазақша бетпақтық па? Сонымен келді да, сонымен бірден қазіргі заманда жалпы мына әлеуметтік желіде сондай бір кішкене шыңшып алатын дүние бірден қаратады. Бір атауын айқайлатып қоятын дүние болса да андай дүниеге көбірек қарайды. Жалпы әзілде негізі жаңа айтқандай батылдық керек қой. Иә, бізде енді қанша жыл телевидениеде істегендіктен сол нәрсені шектегендіктен анау жинала береді іштей. И жаңа YouTube-тағы асылы осылай жарылып атқан нәрсен бәрі соның әсерінен. Өйткені ол жақта сен өзіңе би, өзіңе қожасың. Жаңа есіне айтқан сияқты, сосын түркі тілдес елдер ғой, халықтар. Оларда өздерінде ондай контент жоқ та. Бірақ олар жаңа Ресейдің құрамында деген сияқты. Көретіні біз, өйткені ментал жағынан біз жақынбыз. Ол жағынан да бізге былайша айтқанда енді пайдасы болмаса қатты зияны жоқ. Барлықтарыңыз Келінжанды көресіздер ғой, хабарласыңдар. Үзінділерін, иә. Енді трендте ол да, ол кәдімгідей. Ол жақта анайылық жоқ. Мүлде анайылық жоқ, кәдімгі әдемі жазылған дүние.